Саламатсыздар ма, құрметті оқырмандар. Сіздермен бірге математика пәнінің оқытушысы Альсейітов Амангелді Гумарович. Кезекті сабағымыздың тақырыбы 2024-тің факториалы неше нөлмен аяқталады. Бұл түрдегі есептер математика мен математикалық сауаттылықтан ұлттық бірыңғай тестілеуден еседі. Сонымен қатар әртүрлі деңгейлердегі математикалық регаттар мен олимпиадаларда осы түрдегі есептер кездесіп отырады. Есептің шарты 2024 факториал саны неше нөлмен аяқталады? Шешуі: берілген санды 5-ке бөліп, бөлінің бүтін бөлігін жазамыз. Мына түрдегі квадрат жақша, квадрат жақшаның ішіндегі санның бүтін бөлігі дегенді білдіреді. Сонда 2024-ті 5-ке бөлгенде 404 шығады да, қалдықта 4 қалдық қалады. Бізге қалдық бөлігінің қажеті жоқ, біз бүтін бөлігін жазамыз, яғни 404-ті аламыз. Әрі қарай шыққан бөлінінің мәнінің бүтін бөлігін тағы да 5-ке бөліп, бөлінінің бүтін бөлігін анықтаймыз. 404-ті 5-ке бөлгенде 80 бүтін болады, және 4 қалдық қалады. Сонымен 404-ті 5-ке бөліп, бүтін бөлігі табатын болсақ, бізде 80 шығады. Әрі қарай 80-ді 5-ке бөлеміз. 80-ді 5-ке бөлсек, дәл 16 шығады. Ешқандай қалдық қалмайды. Сонымен 80-ді 5-ке бөлгенде шыққан бөлінінің бүтін бөлігі 16-ның дәл өзі болады. Сонымен 80-ді 5-ке бөліп, бүтін бөлігі табатын болсақ, 16 шығады. Әрі қарай 16-ны 5-ке бөлеміз. 16-ны 5-ке бөлеміз, 3-тен келеді, және 1 қалдық қалады. Қалдық жазбаймыз, яғни 16-ны 5-ке бөлсек, оның бөлінінің бүтін бөлігі 3-ке тең болады. Жазып қойдық. Сонымен 16-ны 5-ке бөлгенде бөлінінің мәнінің бүтін бөлігі 3-ке тең болды, қалдығы 1-ге тең. 1 5-ке бөлінбейді, сонымен біз бөлуді тоқтатамыз да, осы бөлулердің нәтижесінде шыққан сандарды қосамыз. Мына сарымен бояп қойған оң жақтағы сандарды қосамыз. Осы сандардың қосындысы берілген санның факториалын, яғни берілген санның неше нөлмен аяқталатындығын көрсетеді. Осы 4 санды қосқанда 503 шығар екен. 503. Сонымен есептің жауабы 503. 2024 факториал саны 503 нөлмен аяқталады екен. Егер осы тақырып, осы есеп бойынша сұрақ болса, комментарияға жазыңыздар. Мен әдеттегідей әрбір сұраққа, ұсыныс пікірге ескертуге, уақытымен және нақты жауап беруге тырысатын боламын. Жоғарыда айтып өткенімдей, бұл түрдегі есептер математика мен математикалық сауаттылықтан ұбытыда кездеседі, сонымен қатар әртүрлі деңгейлердегі математикалық регаттар мен олимпиадаларда кездеседі. Сондықтан мұқият қарап шығыңыздар, сұрақ болса комментарияға жазыңыздар. Зейін қойып қарағандарыңыз үшін көп көп рахмет. Келесі кездескенше.